Астанада жасөспірімдер арасында қылмыс азайып келеді. Былтырғы онаймен салыстырғанда 1,5%-ға кеміген. Бұл елорда прокурорлары мен қала атқамінерлерінің бірлесіп қолға алған шараларының нәтижесі. Бүгінде құқық қорғаушылар бас қаладағы бір топ оқушы мен студентке Астана футбол клубының ойыншыларымен доп ойнауға мүмкіндік жасады. Кішкене ғана бүлдіршінге пас берген Астана футбол клубының басты шабуылшысы Жуниор Кабананганың өзі. Ал Еуропа лигасында қарсыластарының бас ауруы болатын Твумаси мен Шамко жасөспірімдермен кезек-кезек суретке түсіп жатыр. Жеткіншектердің қуанышында шек жоқ. Енді суреттанды. Лақтыры басқаларға көрсетіп, қуанып шамал. Басқалар қызатын шығар енді. Осындай жұлдызды көргеніме андай қуаныштым кәдімгі. Онда көзбен көрем деп ойламаған ше. Құрлыққа Қазақстан атын танытып жүрген спортшылар білгенін үйретіп жатса, балалар өз қабілеттерін барынша көрсетуге тырысып бақты. Өйткені бүгінгі шара жасөспірімдерді салауатты өмір салтына ынталандыруға бағытталған. Если дети будут, значит, активно участвовать. Егер балалар белсенді атсалысып, футбол, волейбол және баскетболмен айналысуға физикалық қабілеттер сай келіп тұрса, ол балаларды ары қарай көтермелеуге жағдай жасалады. Астана президенттік клубынан жекелеген бапкерлер белгіленіп, тегін жаттығуға мүмкіндік алады. Шеберлік сағатынан кейін жеткіншектер футболшылардан сыйлық алып естелік суретке түсті. Қазіргі таңда Астанада тәртібі бойынша қадағалауда тұрған балалардың саны 200-ден асады екен. Қала атқамінерлері олардың санын арттырмау үшін алдағы уақытта да бүгінгідей шараларды жалғастыра бермек. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.